Жылына 3000 тонна өнім өндіріп келген кәсіпорын тауарларына биыл едәуір сұраныс артып отыр. 42 айына дейін Елордаға бас-аяғы 145 тонна тәтті жөнелтеміз дейді кәсіпкерлер. 20 жылдық тәжірибесі бар серіктестікте бүгінде балмұздақтың 100-ден аса түрі дайындалуда. Көрмені тамашалауға келген жұртшылыққа тәттінің сіз бен біз әлі дәмін татып көрмеген түрлері ұсынылатын болады. Тағы да 15-20-дан астам жаңадан түрлері жоспарда бар. Қазірше сол енді 10-20 шақты түрі енді алда жоспарда бар, енді қосылады. Алла қаласа алда шығады. Жақын Экспо 2017 болады, соған дайындық үстіндеміз жоспарда. Сол жаңа түрін бәрін сояққа қарай шығарамыз деп жоспарлап отырмыз. Көрме ұйымдастырушылары таңдауының бұл кәсіпорынға түсуі жайдан жай емес. Себебі серіктестік балмұздақтары тілі үйірер дәмімен талайларды тамсандырып үлгерген. Еліміздің бірнеше облысының нарығын жаулаған төлебиліктердің тауарына көршілес Қырғызстаннан да сұраныс бар. Баршынай Ниязова мұнда кәсіпорын ашылған алғашқы жылдардан бастап жұмыс істейді. Еңбекке епсепті кейіпкеріміз мұқияттылық пен гигиена талаптарын қатаң сақтау маңызды дейді. Жұмыста ең главный тазалыққа көңіл бөлеміз. Қолымызға бітіп, пешетке киіп аламыз, маска тағып аламыз. Главный мороженое таза болса болды. Азанда бізді үйден автобус алып кетеді, кешке апарып қояды. Жақсы. Жоқ, қиын емес, барлығы жақсы. Условияда барлығы жақсы. Тәулігіне 10 тоннадан аса өнім дайындауға қауқарлы кәсіпорында бүгінде 200-ден аса жергілікті тұрғын жұмыс істеп жатыр. Осы маусымда тағы бірнеше бағытты іске қосуды жоспарлап отырған кәсіпкерлер алдағы уақытта шоколад өнімдерін шығаруды да қолға аламыз дейді. Мақпал Арыспаева, Бауыржан Жүсіпов, Камила Сайфуллина, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.